Қызметі тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Баршаларыңызға қайырлы күн. 4-ші тоқсандағы оқу форматы туралы баспасөз мәслихатын бастауға дайынбыз. Как будут учиться школьники в 4-й четверти? Нам сегодня расскажут следующие спикеры. Каринова Шолпан Танатовна, вице-министр образования и науки Республики Казахстан. Рахимжанова Марал Треулесовна, руководитель управления санитарно-гигиенического контроля и надзора за объектами питания, воспитания и образования Комитета санитарно-эпидемиологического контроля Министерства здравоохранения Республики Казахстан, а также Кубинова Гульзат Избасаровна, председатель Комитета по обеспечению качества в сфере образования и науки Министерства образования и науки Республики Казахстан. Құрметті спикерлер, біздің алаңға қош келдіңіздер. Шолпан Танатқызы, әдеттегідей сөз кезегі өзіңізге беріледі. Рахмет. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, құрметті брифингке қатысушылар, біздің ата-аналар, құрметті ұстаздар, балалар. 3-ші тоқсанда қазақстандық мектептерде 2,3 миллион оқушы, немесе 66% оқушылардың дәстүрлі немесе аралас форматта аяқтады. Оқушылардың 1,1 миллионы, бұл 34% қашықтан оқыту форматында жалғастырды оқуларын. Бүгінгі күні 4-ші тоқсанды бастауға байланысты мәселе үкімет жанындағы ведомствоаралық комиссияның отырысында қаралып, күні кеше 25 наурызда еліміздің бас санитарлық дәрігерінің қаулысы қабылданды. 4-ші тоқсанда оқыту форматы өңір тәуекелі төмен немесе орташа аймақтарда болған жағдайда барлық оқушылар мектептерге аралас форматында оқуға көшеді. Сонымен қатар осыған дейінгідей 300-ге дейінгі оқушылар саны бар мектептер жұмыстарын әрі қарай дәстүрлі форматта жалғастыратын болады. 4-ші тоқсан форматына ауысқан кезде бір оқушы бір кабинет принципі сақталып, оқушылардың саны әр сыныпта 25-тен аспауы қаулыда қарастырылған. Оқушылардың сабақ оқуы әр оқу сабағы әдеттегідей 40 минут болатын болады. Сонымен қатар оқушылардың білім сапасындағы олқылықтарды әр қарай толтыру бойынша жұмыстарды жалғастырылатын болады. Кейбір ерекше жағдайларда ата-аналардың өтініштер негізінде, егерде науқастанған жағдай болғанда, немесе науқастармен байланыста болған жағдайларда қашықтан форматында қалуға рұқсат етілуі министрліктің әзірлеген ұстанымдарында көрсетілген. Ең басты мәселе санитарлық талаптарды қатаң сақтау. Сондықтан бүгінгі күні білім басқармалары, мектеп әкімшілігі, мектеп басшылығы барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтау бойынша, нормалар бойынша бүгінгі күні жұмыстарын жалғастыруда. Сонымен қатар әр оқушы, әр педагог өзінің жеке басының гигиенасын сақтау мәселелерінде ұмытпауы тиіс. Осы жағдайларда тек қана қатаң тәртіпті сақтай отырып мектептердегі сабақтар жалғастырылатын болады. Сонымен бірге асханалардың жұмысы, мектеп-интернаттардың жұмысы әдеттегідей жалғастырылып, жергілікті санитарлық бас дәрігерлердің қадағалауымен іске асырылатын болады. Сонымен бірге ата-аналарға айта кететін тағы бір жағдай, 4-ші тоқсанда оқушылардың мектепке бару кезінде мектеп формасын сатып алудың қажеттілігі жоқтығын тағы да бір ескерткіміз келеді. Оқушылар өздеріне қолайлы, ұқыпты және таза киім киіп мектептерге баруына рұқсат етілген. Сонымен қатар мектептердің өз жағдайларына байланысты, сыйымдылығына байланысты, проектілік қуаттылығына байланысты кезеңдерді және оқу пәндерінің қай уақытта оқытылатындығын, қай пәндердің қашықтыққа ауыстырылатын әр мектеп өз жасалған жағдайларына байланысты іске асыратын болады. Сонымен бірге министрлік әдістемелік ұстанымдарында қай пәндерді қашықтық форматына ауыстыруға болатыны жөнінде ұсынымдарын жолдады. Бұл музыка, көркем еңбек, құқық негіздері, графика және жобалау, кәсіпкерлік және бизнес негіздері, информатика пәндерін қашықтан оқытуға болатындығы көрсетілді, бірақ әр мектеп өз мектебінің жағдайына байланысты тиісті шешімдерді қабылдауы көрсетілген. Сонымен қатар дене шынықтыру пәндерінің штаттық форматта таза ауада жүргізілуіне рұқсат етілгендігін де айта кетеміз. Ал енді тәуекелі жоғары аймақтарда орналасқан өңірлерде оқыту осыған дейінгідей жалғасатын болады. Бұл жерлерде 1-5 сыныптар барлық жалпы білім беретін мектептерде және халықаралық мектептерде 1-7 сыныптар, сонымен қатар бітіруші сыныптар 9-11, бұлар аралас форматта оқуларын жалғастыратын болады.
Тағы бір айта кететін жай, бұл 4-ші тоқсанның басталуымен және 1-ші сәуірден бастап барлық қазақстандық мектептерде келесі оқу жылына 1-ші сыныпқа қабылдау үрдісі де басталатынын атап айтқым келеді. Бүгінгі эфирді пайдаланып, бұл кезде барлық ата-аналар келесі оқу жылында балаларын 1-ші сыныпқа береміз деп жоспарлаған ата-аналар құжаттарын беріп бастауларына болады. Мектепке толық 6 жасқа толған оқушылар қабылданады және ата-аналарының өтініші бойынша осы үстіміздегі жылы 6-ға толатын оқушылар да 1-ші сыныпқа қабылданады. Құжаттарды қабылдау электрондық үкімет веб-порталы арқылы жүзеге асырылады. Осының ішінде мектепке қабылдау барысында білім беру ұйымдарына, мектептерге оқуға қабылдау қағидаттарына сәйкес емес құжаттарды талап етуіне болмайды. Бұл жерде тек қана 4 құжат тапсыру қарастырылған. Бұл әр ата-ананың жеке өтініші, оқушының жеке басының куәлігі және медициналық паспорты және тиісті фотосуретін тапсыру. Тек қана осы құжаттарды ата-аналары портал арқылы тапсырып, оқушылардың келесі оқу жылына 1-ші сыныпқа қабылдауға дайындауына мүмкіншіліктер бар. Уважаемые участники брифинга, уважаемые педагоги, родители, дорогие ребята, проинформировать хочу о том, что 3-ю четверть в стране завершили 2,3 миллиона учащихся в традиционном и комбинированном форматах, это 64% школьников, и дистанционно завершили 1,1 миллион школьников, что составляет 34% от всего количества школьников. На сегодняшний день по 4-й четверти принято решение. Вопрос был рассмотрен на заседании межведомственной комиссии по недопущению коронавирусной инфекции в стране. И на сегодняшний день, 25 марта, принято постановление главного государственного санитарного врача страны. Таким образом, в 4-й четверти в случае нахождения региона в зонах низкого и умеренного риска все школьники перейдут на комбинированный формат обучения. Часть предметов традиционно и часть предметов в дистанционном форматах. Кроме того, продолжат обучение небольшие школы до 300 учащихся в традиционном формате. При этом допускается наполняемость в классах до 25 обучающихся. Будет сохраняться принцип 1 кабинет, 1 класс. Продолжительность уроков, как традиционно, сохраняется 40 минут. Работа по восполнению пробелов в знаниях также школами будет продолжена. Необходимо сказать, что в исключительных случаях в методических рекомендациях это предусмотрено, допускается обучение детей в дистанционном формате по заявлению родителей, это в случаях заболеваний или в случаях, когда есть контакты с заболевшими. При организации учебного процесса в школах предусмотрены будут все противоэпидемиологические мероприятия. Хочется еще раз напомнить нашим педагогам, школьникам, родителям о том, что самое большое значение, конечно, нужно уделить личной гигиене. Кроме того, в настоящее время Управление образования, администрации школ, руководители организации образования создают все условия для того, чтобы не допускать, чтобы сохранить безопасность детей, педагогов в своих учреждениях. Нужно сказать о том, что работа в столовых, школах, интернатах также будет продолжена по согласованию с территориальными главными государственными санитарными врачами. Родителям хотим сообщить о том, что при том, когда дети пойдут в штатном формате школы, не требуется ношение обязательной школьной формы. Дети могут посещать учебные занятия в опрятной, удобной себе одежде. Нужно также сказать о том, что методическими рекомендациями, подготовленными Министерством образования и науки, сменность обучения по предметам в дистанционном формате или в штатном режиме каждая организация образования определяет самостоятельно, исходя из тех условий, которые имеются в каждой конкретной школе. Вместе с тем, Министерством образования рекомендовано в штатном формате проводить основные предметы, такие предметы, как музыка, художественный труд, основы информатика, основы права, графика и проектирования, основы предпринимателя и бизнеса перенести на дистанционный формат. Но в каждом случае каждая школа принимает решение самостоятельно. Вместе с тем уроки физической культуры и спорта рекомендуется проводить на открытом воздухе. В регионах, находящихся в красной зоне,
Формат обучения будет сохраняться тот, который был в 3-й четверти, 1-й и 5-й классы или в 1-й и 7-й классы в международных школах, и выпускные 9-й и 11-й классы обучаются в комбинированном формате, остальные классы будут обучаться в дистанционном формате. При изменении эпидситуации дальнейшие решения будут приниматься по согласованию с местными, с территориальными главными государственными санитарными врачами. Пользуясь эфиром, еще хотелось бы сказать о том, что 1 апреля, начало 4-й четверти, совпадает с датой начала приема заявлений в 1-й классы. Родители, которые отправляют детей в 1-й класс в следующем учебном году, имеют возможность в электронном формате через веб-портал электронного правительства подать документы на детей, которые идут в 1-й классы. Здесь необходимо сказать о том, что школы не вправе требовать документы, которые не указаны в перечне обязательных для сдачи документов. Родители подсдают документ, всего 4 документа. Это заявление родителя, это свидетельство о рождении ребенка, медицинский паспорт по форме и 2 фотографии. Только эти документы требуются для того, чтобы подать документы для обучения в 1-м классе в следующем году. Спасибо. Үлкен рахмет. Құрметті көрермен, біз сұрақ-жауапқа кезек береміз. Журналистер өз сұрақтарын жолдауға дайын. Бізбен бірге байланыста Қазақ Таймс редакциясынан Асан Анарбайұлы. Асан, қайырлы күн, сұрақтарыңыз. Қайырлы күн. Бірінші сауалымыз Шолпан ханым өзіңізге арналады. Біз осыдан бірнеше ай бұрын редакция атынан Шымкент қаласындағы нөмірі 125-ші мектептегі жемқорлық мәселесіне байланысты сізге Аймағамбетовтің атына ресми сұрауқат жолдағанбыз. Сіз өз атыңыздан жауап жолдапсыз, бірақ жауабыңыз жергілікті басқарма басшылығының жауабының шамалы ғана түрленген копи-паст нұсқасы болып шықты. Одан кейін біз министрліктің баспасөз қызметіне бірнеше рет хабарласып, осы мәселенің мән-жайы туралы сұрамақ болдық, бірақ сол күйінде жауап ала алмадық. 125-ші мектептегі мәселе бүгінгі таңда қалай жалғасып жатыр? Жаңа директордың тағайындалған туралы хабар естідік, бірақ ескі директорға байланысты қозғалған істерге жарты жылдан асты, қандай да бір жылжулар бар ма? Қандай мәселелердің беті ашылды? Бұны тақырыпқа сай емес деулеріңіз әбден мүмкін, бірақ біз осы уақытқа дейін бұл сұрақтарға жауап ала алмағандықтан амалсыздан тікелей эфирдегі брифингті пайдалануға мәжбүр болып отырмыз. Сондықтан модератор түсіністік танытуыңызды сұраймыз. Мен жауап берейін сұрағыңызға, Асан. Сіздің өтінішіңіз бойынша Шымкент қаласындағы біздің өңірлік департамент 125-ші мектепте тексеру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесіне заңнамаға сәйкес келмейтін кемшіліктер табылды. Оқу орнына кемшіліктерді жою үшін 5 айдай уақыт берілді. Сондықтан неге алдағы уақытта қайтадан тексеріс жүргізіледі, нәтижесі бойынша айтамыз. Асан, сұрақ қойған кезде микрофонға кішкене қаттырақ сөйлесеңіз. Осы бойынша нақтылау, басқарма бірнеше департаментке өздерінің шағым арыздарын жолдағанын айтады, бірақ басқарма қандай да бір жауап бар ма сол департаменттерден, мәселен антикор, еңбек инспекциясы сияқты құзырлы органдардан деп сұрасақ, жауап бермейді. Сіздер министрлік деңгейінде бұл мәселеде бойынша қандай әрекеттер жасадыңыздар? Барлық құзырлы органдар жабық ұстап отыр осы тақырыпта. Неге басталған соңына дейін түпкілік түрде жетілмейді? Асан, біздің департаментпен тікелей байланысуға болады, нақты ақпаратты береміз. Асан, бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрақтарыңыз? Жақсы, сұрақ жоқ, рахмет. Сау болыңыз. Жанар Сердалина, информагентство БС Ньюс КЗ, с нами на прямой связи. Жанар, добрый день, ваши вопросы, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Шолпан Танатовна, у меня вопросы к вам. Скажите, пожалуйста, вот вчера главный санитарный врач подписал новое постановление, там новые правила для учащихся во время предстоящей новой учебной четверти. И, в частности, детям разрешается не носить маски на уроках. В связи с этим вопрос, на ваш взгляд, насколько эта норма правильная,
насколько эта норма поможет нам, скажем, уберечь наших деток, потому что коронавирус мы еще не победили, а классы наши остаются переполненными, да, сейчас зима, то есть нет условий ни для проветривания, ни для какой-то еще другой обработки и так далее. И вообще, как эта норма могла пройти? Спасибо за вопрос. Марал Тлеулесовна, пожалуйста. Здравствуйте, дорогие слушатели, участники. По данному вопросу я бы хотела сказать, что новые требования, которые были утверждены постановлением номер 12 от 25 марта, они распространяются исключительно в отношении школ, которые находятся в зеленой или желтой зоне. Исключительно только в тех школах, которые имеется, скажем так, благополучие в течение более чем 7 дней, если это переход от желтой до зеленой зоны. В этой связи требование не носить маски не будет распространяться в отношении школ, где регион находится в красной зоне. Новыми этими санитарными правилами также определено, внесены поправки как в действующее 67-е постановление, так и в постановление главгосврача номер 68, в котором четко эти требования прописаны, что организации, образования, находящиеся в желтой или зеленой зоне, должны руководствоваться требованиями приложения 47 постановления номер 67, а школы, которые находятся в красной зоне, руководствуются, и организация образования осуществляется в соответствии с требованиями, установленными санитарными правилами к объектам образования, утвержденные приказом 611 Минздрава. У меня уточняющий вопрос. Скажите, пожалуйста, насколько вообще уместно делать какие-то ограничения, делать какие-то послабления, там, несмотря там желтая или зона, красная или зона, когда, во-первых, нет четкого до сих пор ответа, да, по каким критериям эти регионы переходят в ту или иную зону, и, во-вторых, речь идет ведь не о взрослых людях, речь идет о самых незащищенных казахстанцах, это наши дети. Учитывая то, что и вы в министерстве, и в Минздраве, и вообще сколько всего говорится о том, что дисциплина санитарная в Казахстане остается не на высоте, масса есть претензий к тому, что не соблюдаются элементарные требования, тем более во время каникул дети могли с родителями выезжать за пределы Казахстана, путешествовать по Казахстану, и нет гарантии, что они, допустим, не подверглись какому-то инфекционному риску. И второе, я бы все-таки очень хотела, чтобы Шолпан Танатовна тоже высказала позицию министерства, да, насколько это вообще уместно делать какие-то либо исключения, там и желтая, зеленая зона и так далее. Это дети. Спасибо большое. Я дополню свой ответ. Единственное, Министерство здравоохранения при, скажем так, снятии требований к ношению маски в классах руководствовалось исключительно, скажем так, уже имеющимся подходом, когда мы разрешаем не носить маски, например, в объектах общепита при потреблении еды. Точно так же дети наши сидят сегодня не более 40 минут, а младшие классы и 30 минут, имея, скажем так, между ними перерыв. Плюс еще мы понимаем, что фактически большинство детей в большинстве классов, а это показывает и мониторинговые результаты мониторингов, не носят, или, скажем так, крайне трудно заставить периодически, что все время, все 40 минут ребенок носил маски. В этой связи, проанализировав сегодня существующие, скажем так, требования к ношению масок, Минздрав на первый этап, скажем так, в регионах, где мы разрешили исключительно обучение в формате штатном режиме, только там эти требования не будут соблюдаться. Спасибо за ответ, Марал Тлеулесовна. Шолпан Танатовна, дополните, пожалуйста. Да, спасибо за вопрос. На самом деле Министерство образования и науки основывается в данном вопросе на решении Министерства здравоохранения Республики Казахстан, поскольку здесь необходимо присутствие знания профильного ведомства, поэтому мы основываемся только на их решении. Но вместе с тем я уже ранее говорила о том, что все школы, безусловно, должны принять все необходимые меры для санитарной безопасности организации образования. Спасибо. Жанар? Позвольте, у меня все-таки уточняющий вопрос, да, вот предыдущему спикеру. Вы
только что сказали, да, что невозможно, скажем так, детей заставить соблюдать дисциплину и так далее. Понимаете, все-таки это все зависит от родителей, и, наверное, за всех детей говорить невозможно. На мой взгляд, да, позвольте с вами не согласиться, вы были неубедительны, вы не убедили в том, что отсутствие масок, оно не повлечет к заражению среди детей. Поэтому позвольте остаться при своем мнении, и в то же время, если у вас будут какие-то дополнительные аргументы, пожалуйста, мы готовы их выслушать, но на наш взгляд это не, наверное, допустимо и не совсем правильно, чтобы наши дети оставались без последнего защитного средства, это маски. Маски, респираторы, потому что, опять же, дисциплина разная, у всех условия разные, да, кто-то соблюдает, кто-то не соблюдает санитарные требования, поэтому это очень спорный такой вопрос. Мне кажется, что здесь нужно, может быть, пересмотреть это решение. Второй вопрос. Скажите, пожалуйста. Жанар, минутку. У Марал Кевлесовны дополнение. Фактически я с вами, конечно, согласилась бы. На сегодня я абсолютно... Марал Кевлесовна, у вас дети есть? Марал Кевлесовна, у вас дети есть у самой? Да. Жанар, дослушайте, пожалуйста, Жанар, ответ. можно я вам доскажу? Сегодня, я так понимаю, формируется какая-то определенная культура. Культура в то же самое поведенческая. Что вы скажете на это? Неужели вы будете отпускать ребенка спокойно в школу? Неужели вы будете, скажем, тоже это приветствовать там и так далее? Сегодня... Давайте хотя бы на этом уровне поговорим. Да, я вас услышала. Сегодня фактически я своему ребенку скажу о том, что необходимо в целях его собственной безопасности все время находиться в маске. И это ответственность, и, скажем так, в принципе, каждого родителя, наверное, все-таки детям объяснять о том, что наиболее безопасно находиться в маске. И сегодня, когда мы исключили это требование к ношению, это не означает совершенно, что мы сегодня всех детей заставим сидеть без масок. Как раз-то вот требование к тому, что если ребенок хочет, и родители хотят, чтобы ребенок сидел в маске, это, наоборот, приветствуется. Жанар, следующий вопрос, пожалуйста. Шолпан Анатольевна, вопрос непосредственно к вам. Скажите, пожалуйста, при каких условиях может быть отменено традиционное обучение и возврат к онлайн-урокам? Я имею в виду, конечно, нашу школу. Спасибо за вопрос. Сейчас вы же, представитель Министерства здравоохранения, говорил об этом. Только школы, территории, которые находятся в зеленом и желтых зонах, могут обучать в комбинированном формате. Если эпидситуация будет меняться, естественно, соответствующие принимать решения будут санитарные, местные, территориальные врачи. Поэтому все будет зависеть, исходя из существующей конкретной эпидобстановки в регионе. И соответствующие решения приниматься будут обязательно. Спасибо. Жанар. Спасибо большое. У меня нет вопросов. Слово коллегам. Благодарю. Тан Шолпан Төлеген, бәрібар.нүкте.kz, кешіріңіздер. Дәл қазір Қазмунуда қашықтан сабақ өтіп жатыр екен. Біздің порталға осы университетте оқитын студенттер хабарласып, әлі сабақ болып жатқанын айтты. Сонда студенттер университетте осы оқу жылын аяқтай ма? Және екінші сұрағыда осы аталмыш университеттің студенттері стипендиясын ала алмай жүр. Қаңтардың стипендиясы ақпанның 9-10-на түскен, ал ақпандыкін әлі алмаған. Бүгін наурыздың 25-і университет министрлігі оқу орны шотына стипендия аудармағанын, сол себепті стипендия бере алмай отырғанын айтады. Мұны қалай түсінуге болады дейді. Гүлзат Ізбасарқызы. Төлеген қойды. Төлеген сұрағыңызға рахмет. Таңшолпан. Таңшолпан. Қазмуна мәселесі бойынша айтайын дегенім, бүгінгі күні нақты сот шешімі шықты. Алдағы уақытта университет өз қызметін тоқтататын болады. Келесі аптадан министрлік тарапынан жұмыс тобы құрылды. Жұмыс тобы өз жұмысын бастайды. Студенттерді басқа жоғары оқу орнына ауыстырады. Айтқандай, заңнамаға сәйкес грант негізінде оқитын студенттер гранты сақталады. Ақылы негізінде оқитын студенттер бойынша ақысы да сақталады. Сол қалпында барлық оқыған пәндері қайтадан ескеріледі. Алдағы уақытта оқуын жалғастырады, оқытушыларға да қатысты сұрақ қарастырылады. Жауабыңызға рахмет. Шолпан Анатольевна, журналисты уточняют, скажите, если сегодня регион в желтой зоне, а завтра в красной, ситуация же меняется каждый день, получается, и посещение школы может меняться каждый день? Да, формат обучения будет меняться. В принципе, и до сих пор решения принимались, исходя из реальной ситуации, поэтому ситуация будет меняться, и формат обучения также будет меняться. В зависимости, какой город, в какой зоне находится. Мирамгуль Салкимбаева,
телеканал Атамекен Бизнес с нами на прямой связи. Здравствуйте. Здравствуйте, ваш вопрос, пожалуйста. Бүгін ғана елорданың бас санитарлық дәрігері Сырхат Бейсенова Нұр-Сұлтан қаласында 14 жасқа дейінгі балалар коронавирусқа жиі шалдығатын болған деді. Әсіресе наурыз айында қауіпті дертке шалдығу деңгейі бірден 13%-ға артқан. Енді оның айтуынша бұл дерт оқушылар арасында белең алған. Қазір енді 4-ші тоқсанда асханалар өз жұмысын бастаса, бұл көрсеткіш өседі деп ойламайсыздар ма? Сұрағыңызға рахмет. Жалпы бүгінгі күні Нұр-Сұлтан қаласы қызыл зонада, сондықтан бұл жердегі оқу алдыңғы форматта жалғастырылатын болады. Бұл жерге Нұр-Сұлтан қаласына қазіргі қабылданған шешім таратылмайды. Сонымен қатар әр мектептің ішінде санитарлық талаптарды орындау бойынша тиісті жұмыстар қазірде атқарылып жатыр. Бүгінгі күні оқушылардың барлығы көктемгі демалыста 1 сәуірге дейін демалыс жалғастырылады. Осы арада тиісті шаралардың барлығын білім басқармасы қабылдап жатыр. Рахмет. Екінші сұрағым, қазіргі кезде балалар күнделік кезет пен онлайн мектеп платформалары арқылы оқып жүр. Бұл жалпы екеуіне де бірдей тіркелу керек па оқушылар? Өйткені екеуіне де ата-аналар тарапынан көптеген шағымдардың айтылғанын білеміз. Осыған байланысты бұл платформаларды әрі қарай жетілдіру үшін қандай да бір шаралар атқарылып жатыр ма, әлде басқа бағдарлама әзірлеу жоспарда бар ма? Сұрағыңызға рахмет. Жалпы сіз қазір екі электрондық платформаны атадыңыз, күнделік кезет және онлайн мектеп. Бұдан басқа да бірнеше платформалар бар. Шынында мектептердің жұмыс істеп жатқан. Айта кететін жағдай, күнделік кезет платформасы бұл 2016 жылы қазақстандық мектептерде электрондық журнал негізінде енгізілген. Сол жылдан бері жұмыс жасап келе жатыр. Бұл порталдың негізгі мақсаты оқушылардың бағалау жүйесін орталықтандыру, цифрландыру болатын. Ал бүгінгі күні осы санитарлық эпидемиология жағдайларға байланысты күнделіктің функциялары ашылып, кеңейтіліп, оқушыларға қажетті, мұғалімдерге қажетті тиісті ақпараттар, тиісті функциялармен кеңейтілді. Бұл мектептер үшін өте бір жақсы үрдіс болды, жақсы бір мүмкіншіліктер берген әр мектеп бүгінгі күні атап отыр. Ал енді екі платформаны да қатар пайдалануға тиіс па деген сұраққа айтатыным, онлайн мектеп платформасы бұл жекеменшік платформа. Оның ішінде осы мектеп бағдарламасына сай тиісті контент, тиісті мазмұн жүктелген, сондықтан оны оқушылар, мектептер пайдаланған кезінде контент жағынан, оқу бойынша білім алу жағынан пайдаланады. Бұл екі электрондық порталдың мәні, мағынасы және мазмұны да екі түрлі. Сіз айтып отырған жағдайда бағалау жүйесін айтып отырған боларсыз. Бағалау жүйесі тек қана күнделік жүйесінде бір орталықтандырылып, барлық пайдаланушылар осы күнделік жүйесінде ғана бағалауды іске асырады. Ел президенттің тапсырмасы бойынша бірыңғай білім порталын жасау жұмыстары бүгінгі күні жүргізілуде. Алдағы уақытта осы бойынша да шешімдер қабылданатын болады. Рахмет. Рахмет. Мейрамгүл, сұрақтарыңызға рахмет. 31-ші телеарнадан Гүлназ Сайлауқызы жолдаған сұрақтар бар. Мектепте коронавирус жұқтырған оқушы анықталса, мектеп карантинге жабыла ма, әлде тек қана сынып па? Сол сынып. Рахмет. Сұрағыңызға бүгінгі қолданыстағы қаулыға сәйкес, егерде сыныптағы оқушы ауырып қалған жағдай болатын болса, тек осы сынып карантиндік режимге жіберілетін болады. Мектеп өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Рахмет. Келесі сұрағы, ковидке шалдыққандар саны артып келе жатыр. Кейбір ата-аналар офлайн форматқа қарсы. Оқу форматын таңдау құқы бар ма? Әлде барлық сынып жаппай мектепке орала ма? Бірнеше журналисті осы сұрақты жіберген болатын. Анықтап берсеңіз. Рахмет. Бұл сұрақ шын мәнісінде ата-аналарды мазалайды. Негізінде бүгінгі күні өңірлердің алдын ала берген ақпараттарына сәйкес, оқушылардың басым көпшілігінің ата-аналары оқушылардың мектепке барғанын қалайды. Әрине де бұндай сұрақтар үнемі білім және ғылым министрлігіне келіп түсіп жатады. Сондықтан бұндай жаңағыдай ата-аналар баласын мектепке жібергісі келмейтін балалардың ата-аналардың саны аз екендігін айтқымыз келеді, бірақ осындай ерекше жағдайларда әрине қалдыратын мүмкіншіліктері болады. Рахмет. Мария Дубовая, Информбюро КИЗ, с нами на прямой связи. Мария, добрый день. Ваш вопрос, пожалуйста. Добрый день. У меня такой вопрос. Будут ли дети уже в четвертой четверти пользоваться единой образовательной платформой, которую обещали запустить в апреле? И в каком виде ее будет использовать? И сколько средств было затрачено на ее разработку? И какие ресурсы она заменит, которые пользовались дети раньше?
И сколько средств было затрачено на другие платформы, то есть на использование платных платформ, вот, которые раньше дети на дистанционке использовали? Спасибо. Спасибо за вопрос. Да, необходимо сказать, что дистанционное обучение – это не только онлайн-обучение, предполагает две формы – это синхронный формат и асинхронный формат. Тот формат, о котором вы сейчас говорите, это онлайн-формат, когда идет прямая связь педагога и учителя в режиме реального времени. Министерство образования в своих рекомендациях до этого и информировало о том, что это не обязательный формат, есть и асинхронный формат путем предоставления учебных заданий, получения обратной связи педагога. На сегодня в школах в условиях ограничительных мероприятий действуют оба формата, при этом используются те платформы, которые ранее заявили о себе, нужно сказать, что это частные организации все. И Министерством образования не затрачено, ни одной копейки не было затрачено на то, чтобы создавать электронные платформы, цифровые платформы для внедрения дистанционного обучения. Вместе с тем, я уже выше говорила о том, что ведется работа по созданию единой образовательной платформы, где произойдет централизация. На сегодняшний день эта работа ведется, она еще не закончена, продолжается, поэтому по принятию решений мы обязательно проинформируем. Спасибо. То есть в четвертой четверти пока еще эта платформа не будет запущена, да? В четвертой четверти в основном дети обучаются, как уже выше сказано, в комбинированном формате. Да, на сегодняшний день третью четверть завершили 66%, но при этом использование интернет-платформ будет оставаться в красных зонах. Поэтому те платформы, которые до сегодняшнего дня действовали, они будут сохраняться. Спасибо. Мария. Еще я хотела бы вот уточнить, есть ли какой-то регламент, сколько дней регион должен находиться в определенной зоне для того, чтобы вот в школу, что после этого будет меняться формат обучения. Ну, то есть вот вы сказали, что будет зависеть, да, от того, в какой зоне находится. Если регион постоянно будет переходить из желтой в красный, у нас бывает, что один день в желтой, завтра в красной. То есть сколько дней должен вот пробыть регион в зоне, чтобы это повлияло на формат обучения? Марал Тлеулесовна, пожалуйста. Спасибо за вопрос. Согласно действующих требований, ужесточение ограничительных мер проводится в случае осложнения эпидситуации в течение 5 дней, переход из зеленой зоны в желтую или из желтой в красную. А смягчение карантинных мер проводится не ранее 7 дней после перехода в желтую зону из красной или в зеленую зону из желтой. То есть определенный, то есть для того, чтобы перевести с одного формата в другой, обязательно необходимо в течение 5 и 7 дней, значит, как говорится, стабильного нахождения региона в одной из зон. А этого времени будет достаточно для того, чтобы школы могли приспособиться, то есть перестроиться на другой формат? Марат Ульянович, пожалуйста. Фактически ежедневно на телеграм-канале и на официальном сайте министерства и территориальных департаментов размещается, значит, матрица эпидемиологической ситуации, в которой фиксируется нахождение региона, в какой зоне находится. То есть все управления образования, они значит, координируют свою работу с территориальными департаментами санэпидконтроля. Мария, уточняющий вопрос есть? Спасибо, у меня больше нет вопросов. Вечерняя Астана Шолпан Акбалаева спрашивает, возможен ли такой сценарий, что выпускники 9-11 классов, как и в прошлом году, будут освобождены от сдачи выпускных аттестационных экзаменов и оценки будут выставлены по итогам текущих за год? Спасибо за вопрос. Принятое решение обучать выпускников 9-11 классов, начиная с третьей четверти, было, конечно, связано, обусловлено сдачей итоговых экзаменов как для 9 класса, так и для 11 класса. Поэтому мы готовимся, и школьники, и школы готовятся к сдаче итоговых экзаменов в школах. Они необходимы. Это итоговая аттестация, которая дает право получать документ, аттестат об окончании основной школы и аттестат о завершении средней школы. Поэтому на сегодняшний день готовится приказ Министерства образования и науки Республики Казахстан. Мы считаем, что итоговая аттестация в этом году состоится. 9 классы будут сдавать 3 экзамена. Это экзамен по языку обучения, по математике.
по казахскому и русскому языкам, исходя из языка обучения. Вот эти 3 экзамена. 11 классы также будут сдавать экзамены. Это 4 экзамена. Они в приказе министра также указаны. Поэтому принято решение, что дети, учащиеся выпускники, будут сдавать экзамены. Но еще раз хочу сказать о том, что сейчас идет речь только о начале 4-й четверти. Исходя из санитарно-эпидемиологической ситуации, будут приниматься отдельные решения. Спасибо. И второй вопрос от журналиста. С 1 апреля начинается прием документов в первые классы. Есть ли какие-то принципиальные новшества при приеме в этом году? Я выше информировала о том, что начинается прием 1 класс 1 апреля. Это новшество введено в прошлом году. Ранее прием документов начинался с 1 августа. Решение начинать прием документов с 1 апреля было обусловлено тем, что родителям, конечно, необходимо определяться. Летнее время – это время отдыха, в основном родителей, поэтому многие годы родители поднимали эти вопросы, что удобнее раньше определиться с тем, какую школу и когда пойдет школьник в 1 класс. Поэтому это новшество было введено с учетом всех желаний родителей. В этом году существенных изменений нету. В том же формате, в котором принимались документы в прошлом году, будут дальше продолжаться. Документы подавать очень удобно, тем более в случаях ограничительных мероприятий родитель, сидя дома, может подать документы через портал электронного правительства. В прошлом году это уже было осуществлено, поэтому эта форма будет продолжена. Спасибо. Бақ-кезет тілшісі Гүлжан Раманқұлова, өткен жылы осы уақытта оқушылар толығымен қашықтан оқығандықтан қоңырау соғылмаған еді. Енді биыл соңғы қоңырау соғылады ма? Соңғы қоңырау мәселесі бұл мектептерде дәстүрлі түрде өткізіліп келе жатқан іс-шара. Шын мәнісінде де бұл соңғы қоңырау деген сөздің өзінің атына да лайықты. Мектеп бітірушілерге арналған соңғы қоңырау. Шынында да мектепті бітіріп, жаңа өмір жолына, жоғарғы оқу орындарына, өмірінің кезекті кезеңіне өтуге байланысты соңғы қоңырау соғылады. Былтырғы жылда санитарлық жағдайға байланысты іс-шаралар өткізілген жоқ, бірақ соңғы қоңырау әртүрлі форматта, онлайн форматта, басқа да форматтарда өткізіліп, оқушылармен қоштасу жұмыстары әрине де жүргізілді. Тиісті құжаттарын қолдарына мектеп бітірушілер алды, тиісті оқу жылының қорытындылары шығарылды, оқушыларға қажетті барлық құжаттар үлестірілді, табелдеріне бағалау жұмыстары барлығы да іске асырылды. Биылғы да осындай форматта іске асырылатын болады. Ал енді сіз атап отырған іс-шараны өткізу мәселесі, ол сол уақытта мамыр айындағы санитарлық эпидемиологиялық жағдайға байланысты шешім қабылданатын болады. Рахмет. Және екінші сұрағы, министрлікте бүгінгі күнге дейін қанша оқушы мен мұғалімнің ковид жұқтырғаны туралы ақпарат бар ма? Сұрағыңызға рахмет. Бүгінгі таңда 20.100 бүгінгі таңда мұғалімдердің арасында 2834 мұғалім ковидпен ауырды. Және де 11497 оқушы. Бұл жалпы Қазақстан бойынша? Қазақстан бойынша. Жақсы, рахмет. Информационное агентство bygnews.kz, Динара Бекбулаева. Это последний вопрос на сегодняшний брифинг. Объясните, пожалуйста, как будет реализовываться закон о дистанционном обучении? Как это будет происходить? Как МОН намерен обеспечить качественное дистанционное обучение, учитывая в 2020 и 2021 годах этот процесс не раз оборачивался скандалами и возмущением родителей. На запрос редакции bygnews.kz вы ответили, что в марте 2021 года МОН разработает правила по реализации дистанционного обучения. Спасибо за вопрос. Да, действительно, в этом году в январе принят новый закон, изменения в закон, согласно которому дистанционное обучение узаконено. Нужно сказать о том, что нужно разделить, во-первых, два понятия. Первое, то дистанционное обучение, которое было и сейчас идет в организациях образования, оно было связано со случаями распространения коронавирусной инфекции. Это была вынужденная мера, на которой необходимо было перейти срочно, нужно было принимать срочные, быстрые решения. И в этой ситуации Министерством образования совместно с местными исполнительными органами соответствующие решения коллегиально принимались, и на сегодняшний день не раз и международные организации отмечали, что дистанционное обучение в Казахстане состоялось, что оно
осуществляется. Не соглашусь с мнением о том, что были скандалы или какие-то заявления. Нет, конечно, никаких скандалов не было. Конечно, оно было вынужденным явлением, поэтому вопросы, естественно, возникали. Любое новое явление вызывает разные вопросы, недопонимание определенное, потому что такого дистанционного обучения в стране не было, никакого опыта ни у педагогов, ни у школ, ни у родителей, конечно же, не было. В этой ситуации принимались рекомендации, отвечали мы на вопросы, и все организации образования в меру своей ответственности и полномочий отвечали на все вопросы. Что касается закона, да, дистанционное обучение узаконено, в законе есть норма по дистанционному обучению. Нужно понимать, что это сегодня мировой процесс, все другие страны также применяют меры дистанционного обучения, но я думаю, что наши журналисты и наша общественность согласятся с тем, что необходимо детально проговорить, обсудить вопросы внедрения дистанционного обучения. Сегодня Министерством образования ведется работа по разработке правил в рабочих группах. Эти правила будут обсуждаться еще много раз. Конечно, какие классы, в каком возрасте дети могут обучаться в дистанционном обучении, в силу своих физиологических, психологических, возрастных особенностей, как это возможно, какой ребенок самостоятельно может осваивать учебный материал, по каким предметам можно вводить дистанционное обучение. Вопросов здесь, конечно, очень много, поэтому мы ее еще будем обсуждать. Обязательно должна будет проводиться апробация, пилотные школы будут определены. Сразу массово внедрять, конечно, Министерство образования не собирается, при этом обязательно обсудив с педагогическими коллективами, с экспертным мнением, будут приниматься в дальнейшем решения. Спасибо. Шолпан Данатовна, және өзімізден соңғы сұрақ болсын, жалпы Қазақстан бойынша қанша мұғалім және қанша оқушы бар? Сізде қазір сондай статистикалық мәліметтер бар ма? Я, әрине де, қазақстандық білім мекемелерінде, мектептерде 314.347 мұғалім бүгінгі күні жұмыс істейді. Сонымен қатар 3.400.000 оқушы 1-11 сыныптарда білім алып жатыр. Рахмет жауабыңызға. Құрметті спикерлер, біз баспасөз мәслихатын осымен тәмамдаймыз. Соңғы сұрақтарымыз болды. Енді денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері және де білім және ғылым министрлігінің өкілдері бірігіп біздің алаңға жиі келіп осындай баспасөз мәслихаттарына қатысып ақпарат беріп тұрыңыздар. Әр қазақстандықтың денсаулығы өте маңызды, әсіресе кішкентай балалар мен қарт адамдарымызды сақтайық. Біз сөз кезегін өзіміздің әріптестерімізге береміз. Динара, қайырлы күн. Эфир өзіңізде.